Мына үйде вентилятор қосылып тұр ғой, адам бар шығар. Е, машина. Айдап кетейін ба, не істейін әні? Ей! Е? Айдап кеткен ес? Айдайыншы. Қуасың ба сен? Кімсің не сен? Шық бар. Кешір, кешір. Двордан шық. Мынауың қуа деген ғой. Смело кіріп кеткен ес? Кімсің сен? Мен бомж емеспін мен. Кімсің? Мен Майнкрафтқа енді ғана келдім. Мен атым Нөбек. Ой, таста, кетші бар. Ху. Достар, видео басталмастан бұрын төменде тұрған подписаться деген қызыл кнопканы басып, сұр түске айналдырайық. Және де сіздер көп подписаться етсеңіздер, мен көп видео шығаруға тырысамын. Кетші бар, ойнамашы әрі. Мен асырабашы. Маған көмектесші. Асырама, мен нупта жек көремін. Қасыма кетші бар. Сен кімсің? Промын мен. Про? Иә. Бро, мен жұмысқа ма бірдемеге баршы, дос болайықшы екеуміз, маған көмегің керек сен. Жоқ, мен нубтарды жек көремін, дос болмаймын мен нубтармен. Түні бойы мен нуб ағаларына қаш келдім, мен сосын зомби қуаладым мені. Сосын жүгіріп кеп келдім ол жаққа. Сен бар ғой, бергіш? Иә. Кірші мына ішіне. Мына ішіне ма? Мына ішіне кірші. Сосын? Болды, осы жерде тұр. Болды, осы тауықпен бірге өмір сүресің. Құтқар, шығар деп. Тауық, сен атың кім болады? Пат-пат-пат. Мен атым Раука. Раука дейді ғой атын ау. Шық болды, жақсы. Мынау ма сенің үйің? Шығарады екен ғой мен. Бомжсың ғой, ё-моё. Мынау білмеймін, кімнің үйі мынау? Сенің үйің ғой. Сенің үйің болып, маған бере салдың ба сен? Жоқ, сенің үйің, менің үйім мынау. Күн жанып тұр. Көп сөйлемеші. Қазір басымнан күн өтіп кетеді, сосын мұрным қанайды, үйге кіремін. Мен де басымнан күн өтеді ғой, кіргізші мен үйіне. Давай, давай, кір жақсы. Несие егесің. Мә, мынандай үйде бар екен ғой әлемде, мә, мына машинаны қарасай сен. Плю, рахмет саған көп-көп бар ғой осы. Ё-моё, не деген сағат мынау, ё. Мынау не вообще деген. Ол ұшы тимесін бұл заттарға. Қымбат бұлар. Не болды сонша, таяқ ішінге. Кімсің сен, Макгрегор ба сен? Ойнап айтамын, иә, мен Макгрегормын, бір аяғым сындырамын да көтімді айырамын. Ойбай, қоя қойшы. Опа, кір қойшы мына жаққа. Йо, салқын жел ұрып жатыр ғой, мә, кайф. Кайф, иә? Мына орындықтарды айтсайшы сен, не деген качественный, ё, мына. Мә саған. Тата, орындыққа не істемей жатырсың? Бұл ең арзан орындық қой. Кумаши, өмірінде ең қымбат көрген орындықтардың бірі ғой мынау. Я, басталды. Сенің атың Блө ма? Жоқ, менің атым Диф. Диф? Диф. Ойнайды. Кумаши, түріне қарасам атым Бәш деп тұр ғой. Бекіш менің атым, өзің Бәш. Бекішсің ба сен? Бекішпін. Кітап оқисың ба, нуб? Зато мен давай. Мен көп кітап оқыдым, мен про оқып кеттім. Қайсы? Так. Бәрін алып кет. Надо, аша алмай жатырмын ғой мен. Жоқ, өзіне бола берсін, сосын ашып оқисың ғой. Жарайды. Рахмет, кішкене ми кіретін шығар ол кезде кітап оқысам. Екінші этаж бар екен ғой? Иә. Уә! Төсегі бар деймін, мынаны қызды әкем, мынау деген піло, гүл жапырақты әкем, жанам деймін. Гүл жапырақ? Ол кім? Чо за Мамбет? Ол Мамбет емес, ол вообще-то соска ол. Вип казашка ол. Соска, та самая, ташкентская любовь деші. Қумаш кнуп. Ол ташкентский, ол. Сен өзбексің ба не? Қуасың ба? Ташкентский, машкентский деп не деп отырсың енді? Жоқ, мә, саған флаг алшы осыны. Йо, мә, мына үйіне қонаққа келемін деп бір кітап алып, бір флаг алып кеткенсің ғой. Саған подарок болсын, нуб. Рахмет, мә, Бек, сен осы жақсылығыңды ұмытпаймын, мен бар ғой, осы бар ғой. Нуб, сенде үй бар ма? Менде ма? Аха. Сен немене, ми жоқ па, жаңа ғана өзің айттың ғой, мынау сенің үйің деп. Ой, бетімнен бір тебейін ба? Болмаса осы жерде тұра бер деп айтайын дегенмін. Жақсы, бар үйіңе кет бар. Құры бар үйіңе. Жоқ, үй жоқ менде, братан. Үй жоқ менде. Енді осы крышада жатасың. Рахмет, білу, кет көмектесіп жіберші, заттар тасып тастайық, төсек, анау мынау. Ой, барма сен де, кеттік давай. Иә, кеттік. Кеттік давай қазір. Ана жақта төсек, мөсек, сосын главный зат бар, ең главный. Ой, адасып кеттім, өз үйімнен адасып кеткенсің ғой. Кеттік мына жаққа. Ай, қатырасың не. Кеңгірес. Чо там, немене бар сенің үйіңде? Кірсей, мына төсек бар, сандық бар, пеш бар, верстак, ең басты зат ол мынау ғой. Осы ғой, ең жақсы көретін кустым мен деген. Муа, муа. Бұған тиіспе, жоқ болып кетті мынау. Кустым қайда менің? Ё-моё, заттарын тасы қуасың ба? Жарай. Маған куст әкеп бер, ұқтың ба маған? Давай, әкеп бер. Көттіңді айырам онда, давай кет. Давай, давай, братан, сен айтсаң болды. Кір, давай. Бәші? Өе! Мә, ойбай! Сен бағана Аяқта аю жатыр ғой? Иә. Герри ғой бұның аты, байқа. Герри ма? Герри, Герри. Гаррина ләктім шламына клад дейсің ғой. Герри, байқа, тіріліп кетіп өлтіріп тастауы мүмкін сені. Е, абайла дейсің ғой, в общем. Так. Мына жақта бүйтейік та, брат, төсекті бүйтіп қоясың ше. Жоқ, қойсаң дәл ортасына, неге ол жер қойдың? Аңқар, басын тіреліп қалады, ортасына қой. Мына жаққа ма? Иә. Мына жаққа ұйықтап, сосын күн түскенде уа етіп оянып, ұйықтап жатқанда төсегіне сиіп кетемін, хе-хе-хе. Таяқ жейсің ғой, нуб. Ойнап айтамын, бля. Ты чё, ё-моё, бля. Флагты қайға іліп қойдың, флаг? Флаг мына. Қараса, өе. Өе. Бүйтіп қоюың болады ғой. Қалай? Қалай алуға болады? Жұлшы мынаны. Жұлынбайды мынау. Жарайды, тиіспей ақ қойшы, тұра берсін. Не қылдың, нуб, ё-моё. Қатырасың ғой, шегелеп тастайсың ғой ондайларды. Нуб, енді барып демалшы енді, мен демалайын, ұйықтайын. Сен ұйықтайсың ба? Иә да. Мен сенімен әңгіме айтамын ба десем, астына түсіп кішкене өзімнің ауылым туралы, туысқандарым туралы. Қой, сен ауылдан келдің бе? Е? Қандай ауылдан? Нубзерск деген ауыл бар ғой, Нубзерск. Чё, орыстарсыңдар ма сендер? Жоқ. Енді? Бір кезінде нуб атамыз қойып кеткен ғой, Нуббек деген сөйтіп атын. Нубзерск. Өе, батут, өе. Аяғын. Ай. Қоңыр боласың. Е. Сол ауылда болған ғой бізде, ағамыз болған, ініміз болған, мә, нубтар мекені болған, күшті еді сол жақта. Нуб, сен не істейін, ауылмен таныстырайын. Давай, давай. Мә, бірақ сол жақта бір біреумен ерегісем деп төбелес қалам ғой ана жақта деген ше. Сосын? Потом маған жабылып кетеді ана жақта ше. Төбелесіп атам, төбелесіп атам, аузымнан бір ұрады, аузым жаба алмай қалам. Сонымен сілекейім ағып жүр ғой кәдімгі бар ғой. Мына үйде бір фермер тұрады. Оның фермері бар ғой. Аха. В общем, анда көп нан. Соны ұрлауымыз керек бізге бар ғой. Нан көп па? Нан көп, иә, бізде уже қарсы күн ыстық, уже тамақ жоқ. Йо, машинаны бүйтіп кішкене шетке қойып қойса, палево алмау үшін жынды екен ғой мынау. Жоқ, ол қазір жұмыста ғой. Білмейді ғой. А, кет, кіріп кетеміз ба? Жоқ, кірме әзірге, сосын кіреміз. Потом кіреміз ба? Улицасын жаттап қазір. Оқышынан улицасын не деп жазып тұр? Улица Метелкина. Мынау оқып біледі деймін. Сосын? Дом он. О, базар жоқ, ну базарсыз бас дейді. Мында ше? Улица Бұзаубас. Дұрыстап оқы. Ай, приколистің, иә? Улица... Кеттіге осымен отырайын, апарып таста мені үйге. Солай, Пүлі, өзің қаяқтан келдің, руың кім, в общем, кімсің сен, әңгіме айтшы кішкене деген. Өзінше қатаймай. Сен жайлы білуге болмай ма? Міне мына фермер осы. Ё-моё, не деген ферма мынау, мә? Өй, жедел? Е, сен нубтың ауылында жүретін ғой сені. Е, мынаның жағынан бір ұрған ғой, сосын сөйлей алмайды, әшейін басымен шақалама бір бәле. Бұның құлағы Өзі бұрыннан естімейді. бір Өй, түрлі бұл. құлағы естімейді ғой. А? А, Кет сөйлей деген. алмайды, құлағы естімейді, жын деген ғой мынау. Кеттік. Үйге барайық. Е, сол. Кеттік үйге. Ұйқым келіп тұр мен, как раз кішкене ұйықтап алайын мен. Демалайыншы сол. Иә. Ой, мә, келдік қой үйге да. Кір давай, нуб. Давай, давай, кеттік ал. Сен өзі қай жақта ұйықтайсың? Плю? Мен өз төсегімде ұйықтаймын. А, сен қасында жатсам болмай ма? Не вариант па? Болмайды, сен сиіп шығып қойып жүрсең, бар, кетші, бар. Өз үйіңе баршы, бар. Комнатаңа. А, жарайды, рахмет, Плю, осындай қонақ жайлығына комната бергеніне ше, ырзамын саған бар ғой. 2 ақ күнге келдің ғой сен и так. 2 күн өзің кетесің, жаңа үй алып аласың өзіңе. А, жарайды, рахмет сонда да, не болса да. Кітаптарды оқып, Мә, кішкене ақша табу жолын үйрен. Кітаптарымды қойып қояйын, мынаны қойып қояйын. Осыған ішемін мен, если осымен туалетін. Туалет астында бар, туалетке сол жаққа отырасың. А, жарайды, Бірінші рахмет. этаж. Давай.